Түрік лирасы құнсызданудың шарықтау шегінде тұр. Сейсенбі күні түріктің ұлттық валютасы ақш долларына шаққандағы бағамы 3,197-ні құрап, жыл басынан бергі құнын 12%-ға жоғалтты. Сарапшылар лираның күрт төмендеуіне Түркияның НАТО-дағы одақтас елдермен болған дипломатиялық кикілжіңі әсер етіп отырғанын алға тартады. Оған қоса жергілікті саясаткерлердің орталық банк белгілеген пайыздық мөлшерлемесіне қатысты жөнсіз мәлімдемелері әсер еткен. Инфляцияның өсуі де түрік лирасына деген сенімсіздікті үдетті. Соның салдарынан шетел валютасымен қарыз алған жекеменшік сектор қиын жағдайға тап болды, дейді экономистер. 3,98-лерге қадар шығыс жасады. Түрік лирасының ақш долларына шаққандағы бағамы кеше әп-сәтте 3,185-тен 3,198-ге төмендеп кетті. Өйткені Түркиядағы қор биржасының құнсыздануы долларды айтарлықтай күшейтті. Ал орталық банктің валюта бағамын тұрақтандыруға қатысты қабылдаған шарасы өкінішке орай нәтиже беріп жарытқан жоқ. Қайта керісінше айырбас бағамы 1000 болып тұр. Жуық арада жағдай реттеледі деп кесіп айту қиын. Себебі отандық экономикамызға сырт күштердің ықпалы зор. Бірақ біз жыл соңына дейін доллар бағамы 3,185 пен 4,110 лира аралығында саудаланады деп болжап отырмыз.